Облыстық әкімдікте өткен аппараттық кеңесте мемлекеттік сатып алуды өткізу және ветеринарлық қауіпсіздікті күшейту мәселелері қаралды. Сапасы жоғары, ал бағасы дүкендегіден бір шама төмен. Облыс орталығында ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Асқынның салдарымен емес, себебімен күрескен жүр. Қызылжарда қар шығару жұмыстары қарқын алды. Облыстық әкімдікте өңір басшысы Айдарбек Сапаровтың төрағалығымен аппараттық жиын өтті. Күн тәртібінде екі мәселе қаралды. Биылға жоспарланған мемлекеттік сатып алулардың 85% орындалып, қазір ол бойынша тиісті жұмыс жүргізіліп жатыр. Десек те жарияланбаған конкурстар бойынша фактілер бар. Ең ірі сома жолдарды орташа жөндеуге қатысты. Веб-портал деректеріне сәйкес мемлекеттік сатып алуды жүргізуге 151,8 миллиард тенге бағытталды. Оның ішінде 71,3 миллиард тенге сомасына 87 ауыспалы жоба немесе 50%. Оған мемлекеттік сатып алуды өткізу талап етілмейді. 151,8 миллиард тенгенің 16,1 миллиард тенге сомасына тауарлар, жұмыстар 92 миллиард тенге, қызметтер 43,8 миллиард тенгеге сатып алу керек. Ағымдағы жылдың 6 наурыздағы жағдай бойынша 93,7 миллиард тенге немесе 62% сомаға сатып алу аяқталды. 67,5 миллиард тенгенің сомасына шарттар жасалды. 34,5 миллиард тенге немесе 23% сомаға сатып алулар жұмыс барысында. Облыс әкімі Айдарбек Сапаров бюджетті дер кезінде толықтырып, мемлекеттік сатып алуды 1 сәуірге дейін өткізуді қамтамасыз етуді тапсырды. Как только конкурсы, не только по поликлиникам, по всем остальным. Тек емханалар бойынша ғана емес, сумен қамтамасыз етуге, жолға, құрылысқа, әлеуметтік нысандарға да қатысты конкурсты бақылауға алу қажет. Алда уақытта балабақшалардың құрылысын бастаймыз. Жеңімпазды жариялағаннан кейін бірден 5 күн ішінде келісімшарт жасасу керек. Егер жосықсыз мердігер болса, келісімшарттың күшін жою керек. Өңірде эпидемиологиялық жағдай тұрақты болу үшін ветеринарлық қызмет кешенді іс-шараларды қолға алған. Биыл төрт түлік пен құсқа түрлі ауруға қарсы 5 миллионнан астам екпе егілмек. Ветеринария саласында кадр жетіспеушілігі мәселесі өзекті. 70 қызметкердің орны бос тұр. Сондықтан мектеп оқушылары арасында кәсіби бағдар беру жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп жатыр. Ал солтүстік Қазақстан облысы мен Ресей шекарасында 4 ветеринарлық бақылау бекеті орналасқан. Көрші облыстан малдар келіп жатыр. Соны дұрыстап бақылау дұрыстау керек. Бүкіл аудан әкімдері тыңдап отыр. Тағы да өздерің жұмыс жүргізіңіздер. Басқа облыстан, басқа мемлекеттен әкелген малды карантинге қойып, тексеріп алып, нәтижесін білгеннен кейін ғана учетқа алуға болады. Осы жылдың 2 айында 800-ден астам автокөлік, 1000 бастан астам мал және 900-ге жуық құс тексерілді. Нәтижесінде құқық бұзушылықтың 11 дерегі анықталды. 11 көлік Ресей аумағына қайтарылды. В целом по инспекционной работе за текущий период. Жалпы 31 нұсқама жазылып, оның 28-і орындалды. 1 миллион теңгеден астам сомаға 37 айыппұл салынды. 87% өндірілді. Облыс әкімі ауыл шаруашылығы өнімінің сапасын бақылауда ұстауды тапсырды. Жиыны соңында өңір басшысы ветеринарлық қызметке аса қауіпті аурулардың алдын алу үшін профилактикалық іс-шараларды уақытында және сапалы өткізуге тапсырма берді. Сондай-ақ облыс аумағына әкелінетін мал да бақылауда болуы тиіс. Байболат Бектемірұлы, МТРК. Облыс орталығында ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Дәстүрлі шара Әзінаурыз мерекесі қарсаңында ұйымдастырылды. Әрі сауда керуені Мағжан Жұмабаев көшесі бойында орын тепті. 13 аудан және Петропавл қаласының саудагерлері сатылымға 400 тонна табиғи таза өнім шығарды. Аққайын ауданының еңбеккерлері жәрмеңкенің тұрақты қатысушысы. Бұл жолы аққайындық сатушыларға 3 шатыр бөлініпті. Онда 20-дан астам тауар түрі саудаланып жатыр. Қарамалдың етін, сиыр етін деді, 3 тоннада ет әкелдік, 700 килограмм қой етін әкелдік, 500 килограммнан астам жаңағы шошқа етін әкелдік, 3 тоннадай тауық етін әкелдік, 10 тоннадан астам жаңағы жем арпа әкелдік,
он сюда жанга май бар, эрмшик бар жанга растанным продуктесы жанга бір тонна дай. Картопия келдік, 5 тонна картопия. Жәрменкені балғын балсыз елестету мүмкін емес. Шатырлардың бірінде табиғи таза өнімді Ринат Сагудинов сатуда. Келесі 2000 теңгеден екен. Всю медовую продукцию привезли, мед. Бал өнімдерінің барлығына келдік. 30 жылдан бері ара шаруашылығымен айналысамыз. Омарта облысымыздың түкпір-түкпіріне қойылы. Былтыры Мамлют ауданында тұрды. Жауын-шашын уақытылы жауды. Өнімді жеткілікті көлемді жинадық. Өз өнімін Тайынша ауданындағы премзавод Алабота серіктестігі қасқағым сәтте сатты. 500 келеге жуық ірі қара етін тұрғындар 1800 теңгеден таласа алды. Біздің асыл тұқым зауытымыз биыл мінекей 90 жылдық мерейтойын тойлады. Үлкен ескі бүкіл Қазақстанға белгілі зауытымыз. Біздің қазір асыл тұқым малдар Қазақтың ақпастары. Солдың 4,5 бас ақбас бар бізде, соның бәрін ақындап-ақындап дамытып біл жатырмыз. Жәрменкеге әр жапта барамыз, жәрменке болғанда бәрін қатысамыз. Жәрменкеде тауық еті де зор сұранысқа ие болды. Желестерімізге жаңа құс және солтүстік бройлер құс фабрикасының өнімдері 1000 теңгеден берілді. Үйректердің келесі үшін сатушылар 1700 теңге, ал қаз еті үшін 2300 теңге алды. Ал жұмыртқаның бірінші санаттағы онданасы 400 теңгеге бағаланды. Подходим, подходим. Шатырлардан бөлек мұнда көкөніс артқан көліктерде баршылық. Сәбіздің келісі 95, картоп 100, пияз 150, және 40 қабат 85 теңгеден сатылып жатыр. Жалпы бұл жәрменкеде тұрғындар өз қажеттісін алды. Ешкімді үйіне құрғылық айтқан жоқ. Ярмаркада ет те көп, май да бар, қымыз да бар, сүт те бар. Әрімшік бәрін алдық. Ет алдық, еттің бағасы жақсы, 1800-ден бері батыр. Сосын тауық еттері жақсы, бағалары жақсы бәрі. Ризамыз. Ет үйде болса да тағы алдық, арзанда болғасын. Жақсы, осыны ярмаркалы жақсы болып тұрса. Тұрғындармен бірге жәрменкені облыс әкімі Айдарбек Сапаров пен оның бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов аралады. Наша область является аграрным регионом. Біздің облысымыз аграрлы өңір. Бүгінде мемлекет беріп отырған қолдау арқылы біз жаңа жобаларды жүзеге асырып жатырмыз. Соңғы жылдары 7 бағыт бойынша 35 жоба іске қосылды. Бұл ауыл шаруашылығы саласының өркендеп дамуына мүмкіндік беріп отыр. Жалпы жәрменкеге 100-ге тарта серіктесті қатысты. Олар өз өнімдерін нарықтағы бағадан 15-20% төмен бағамен саудалады. Алдыр Айтбаев, Қазбек Арқбаев, МТРК. Үкімет кеңесінде өңірлерде негізгі азық-түлік өнімдерінің бағасын тұрақтандыру бойынша атқарылған жұмыс қорытындыланды. Жиын сауда және интеграция министрі Серік Жұманғаринның төрағалығымен өтті. Өткен аптада елімізде қант, қарақұмық, тауық, сүт пен пияздың құны төмендеген, ал 40 қабат күріш пен айран керісінше қымбаттаған. Сәбіз пен күнбағыс майының бағасы әзірге тұрақты. Сауда комитеті төрағасының міндетін атқарушы Айдар Абылдабековтың айтуынша, көкөністердің атап айтқанда 40 қабат бағасының көтерілу себебі өнімнің нарыққа аз шығарылуы. Себебі көптеген өңірде көкөніс қорларының жетіспеушілігі байқалады. Өткен аптада мен қалыптасқан қорлардан көкөністердің максималды көлемін сауда орындарына жіберуді тапсырдым. Мұны жасаған өңірлерде баға мүлде көтерілмеген, күтудің қажеті жоқ. Сәуір айында егін жиналады. Жақында біз сауда желілерімен кеңес өткіздік. Сату бойынша олар қолдау көрсетеді. Келесі аптада оң нәтиже көру үшін тауар интервенцияларын барынша күшейтуді тапсырамын. Ағымдағы апта айтулы оқиғамен аяқталмақ. Жексенбі күні дүйім жұрт бір адамдай мәжіліс депутаттарын сайлайды. Сын сағат таяп қалды. Бірақ қоғамда әлі де саяси додаға сеніңкіремейтіндер бар. Мұны сыбайлас жемқорлыққа қарсы бірінші медиа орталықтың жетекшісі Руслан Асаубаев та жоққа шығармайды. Выборы проводятся в воскресенье. Әр адам өз таңдауының жасау үшін саяси дода жексенбіге белгіленді. Азаматтық белсенділік танытуға жет. Ертең мен саяси науқаннан шет қалдым. Бұл мен таңдаған депутат емес демеу үшін дауыс беру керек. Кандидаттар өздеріне артылған сенімді қазірден сезінулері қажет. Руслан Асаубаевтың айтуынша ауыз су, жол сынды жауыр болған мәселелерді шешу керек. Я думаю, что
У нас будет явка от 45 до 60%. Біздің облыста таңдау жасауға құқыл адамдардың 45-60 пайызы өз таңдауларын жасайды деп ойлайды. Бұған дейінгі саяси додаларда байқағанымыздай, ауылдағы ағайынның белсенділігі жоғары. Әсіресе зейнет жастағы жандар науқанға көптеп қатысады. 300 мыңнан астам солтүстік қазақстандық өз таңдауын жасауға құқылы. Айта кетейік, облыстан саяси додаға 500-ден астам кандидат қатысуда. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, МТРК. Сайлауға саусақ пен санарлы күн қалды. Қазір өзін өзі ұсынушы жандар мен партия өкілдері елдар алып тұрғындармен жүздесуде. Жақында Байтақ Жасылдар партиясының мүшелері Тайынша қаласында болды. Мұнда саяси ұйым өкілдері бірнеше мекеме қызметкерлерімен кездесті. Басты біздің мақсатымыз осы сіздермен кездесіп, қандай проблемалық вопростарыңыз бар, қандай сұрақтарыңыз бар, қандай ұсыныстарыңыз бар, соның бәрін сіздерден тыңдап, сіздермен осы вопростар бойынша, сұрақтар бойынша ақылдасып, арғарата бірге бірлесе жұмыс істесек деген мақсатымыз. Алғашқы кездесу Тайыншада орналасқан элеватор қызметкерлерімен өтті. Жүздесуде облыстық мәслихат депутаттығына үміткерлер ғана емес, жергілікті тұрғындар да белсенді болды. Олар қоғамдағы түрлі мәселені көтерді. Қаузалған проблеманың бірі жердің берілмеуі. Танаптың жоқтығынан өзге өңірлерден қоныс аударған ағайын өсімдік және мал шаруашылығымен айналыса алмай отыр екен. Кейін Жасылдар партиясының мүшелері Биоперейшнс серіктестігінде ет өңдеу комбинаты және Тайынша әлеуметтік қызмет көрсету орталығында болды. Әр кездесуде тұрғындарды толғандырған мәселелер тілге тиек етілді. Бұл жақта басты бір проблемалық сұрақтар болып табылатын ол ауыз су, жол мәселесі, мектеп мәселесі, транспорт бойынша, көлік мәселесі бойынша, мектепке бала шағалардың, балдардың жете алмау мәселелері көп екен. Барлық халықтың тұрғындарының өтініштерін өзімізге жазып алдық. Тұрғындарды тыңдаған кандидаттар түйткілді шешуге ат салысатындарын жеткізді. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, МТРК. Биылғы жылдың 1-ші наурызындағы жағдай бойынша 3134 этникалық қазақ тарихи отанына оралып, қандас мәртебесін алды деп хабарлайды Еңбек министрлігі. 1991 жылдан бастап республикаға 1 миллионнан астам этникалық қазақ оралды. Елімізге осы жылы келген қандастар Өзбекстан, Ресей, Түркіменстан, Моңғолия және басқа елдерден келген. Қоныс аударушылардың 69.1% еңбекке жарамды. Көбінің орта арнайы білімі бар. Техника жұмысшы кентінде жүр. Мұнда қар шығару және суағарларды тазалау жұмыстары қызу жүріп жатыр. Іске 6 бригада мен 20-дан астам арнайы көлік тартылған. Бір көшенің суағарларын тазалауға 30 адам жұмылдырылған. Аталған жұмыс үш шағын ауданда, Береке, Ойғала және жұмысшы кенттерінде жүргізіліп жатыр. Қазір шаруаның қызған шағы, себебі қар қарқынды еріп жатыр. Күн түндемей тер төгіп жатырмыз. Бүгін Виктор Бредихиннің де үйінің алды қардан тазартылды. Азамат күрек ұстап жүрген жандарға жұмысты жеңілдетіп берген. Маңайдағы қарды бір жерге жинап қойыпты. Техника келіп ағылпаны алып кетті. Очень много. Бұл жерде тұратыныма біраз болып қалдым. Жыл сайын көктем келісімен үйімнің алдындағы қарды техника артып әкетеді. Суағарда тазартылады. Жалпы қаланы қардан тазарту жұмыстарына 110 техника жұмылдырылған. Күн сайын облыс орталығынан 11 мың текше метр қар шығарылады. Аталған жұмыстар су басу қаупі бар учаскелерде атқарылуда. Қазіргі таңда жұмысшы және Береке ықшамауданында жүргізілуде. Осыған деген Солнечный 2 кентінен қар шығарылды. Заречный және хромзаводта шаруа атқарылды. Жалпы осы өткен 4 күннің ішінде 45 мың текше метр қар шығарылды. Бұл жұмыс аяқталған соң мамандар келесі іске кіріседі. Келесі аптадан мамандар суағарларды сумен шаю жұмыстарын жүргізеді. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, МТРК. Полиция қызметкерлері жуырда жасөспірім деген атаумен жедел алдын алу шарасын ұйымдастырды. Мамандар қалада түнгі уақытта көше кезген балалардың ата-анасына қатысты бір күнде 4 хаттама толтырған. Кәмелетке толмағанның құқығы мен мүддесін қорғау, тәрбиелеу және білім беру бойынша міндеттерді орындамаудың 3 фактісі анықталды. 5 қолайсыз отбасы тексеріліп, осы санаттағы 1 отбасы есепке алыныпты. Тәртіп сақшылары жыл басынан бері облыс аумағында 86 рейд өткізген. Нәтижесінде түнде үйінде болмай ойын сауық орындарынан табылған жасөспірімдерге қатысты 403 заңды өкіл, сондай-ақ баласын тәрбиелеу бойынша міндетін атқармайтын 182 ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 37 бала құқық қорғау органдарының есебінде тұр.
Здравствуйте. С полиции участковый откройте, пожалуйста. Полиция қызметкерлері осылай есік қағып есепте тұрған жандарды тексеріп жүр. Береке ықшам ауданында бір күнде 100-ден астам адамның үйіне барған. Оның 51-і маскүнем, 16-сы бұрын сотты болғандар. Барлығы 71 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Жергілікті полиция қызметкерлерімен және криминалдық полиция қызметкерлерімен 6-шы участок пункті полиция аймағында тізімде тұрған азаматтарды тексеру мекенжайы бойынша тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр, және де қару иелері тексеріліп жатыр. Ол барлығы профилактикалық барысында жұмыстар атқарылып жатыр. Сондай ақ мамандар қару ұстайтын 37 адамды тексеріп, азаматтық және қызметтік қару айналымы ережелерін бұзу бойынша 2 фактін анықтады. Гүлден Сембаева, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Қазақстанда Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен жұмысшылар ағыны күрт өсті, деп хабарлайды ЛС ақпараттық порталы. Елімізде ресми түрде 13,500 шетелдік жұмыс істейді. Олардың көбісі ресей азаматтары. Көрші елден 63,300 адам келген. Қазақстанда жұмыс істеп жатқан қырғыздардың саны 9,000-ға жуықтайды. Сондай-ақ Армениядан 2,300 адам, Беларусьтан 2,000-ға жуық адам келген. Қазір Қазақстанда ветеринария саласын реформалау жүргізіліп жатыр. Бұған парламент депутаттары бастамашылық танытыпты. Бұл жақта халық қалауларының ұсынысымен 7 заңнамалық актіге бірнеше бағыт бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізілуі мүмкін. Бұл жайлы орталық коммуникациялары қызметінің баспасөз алаңында өткен брифингіде айтылды. Ветеринария саласында кадр даярлау және мамандардың біліктілігін арттыру, ветеринария саласындағы мамандардың көтерме құқықтары, ветеринария саласындағы мамандардың жалақысын артыру және әлеуметтік қолдау шараларын көрсету, ветеринариялық дәрігерлердің мәртебесін артыру. Міне, келешекте Қазақстанда осы және өзге де өзгерістер орын алуы ықтимал. Арасындағы ең өзектісі кадр даярлау. Брифингтің негізгі бөлігі аталған мәселеге арналды. Қазір жастар ауылға аттанып, мал дәрігері болғысы келмейді. Бұл ретте айта кетуіміз қажет. Мемлекеттік қолдау мығым. Бүгінде ветеринария мамандығында тегін оқуға мүмкіндік бар. Өкінішке қарай, былтыр елімізде ондаған емес, жүздеген грант игерусіз қалыпты. Неге десеңіз, қызығушылық жоқ ветеринарияға. Не, былай жұмыстар да жүргізіліп жатыр жоғары оқу орнының тарапынан. Жаңағы профориентация дейміз, оның да кәсіптік бағдар бойынша мектептерге барып жүргізіліп жатыр. Базы практик. Соның бәрі жүргізіліп жатыр, но алайда игерілмеді жартысы. Ветеринария бойынша 925 грант болатын болса, 574 грант игерілмеді. Сөз соңында мынандай статистикамен де бөлісейік. Қазіргі таңда елімізде 12,000-нан астам мал дәрігері жұмыс істейді. Ал тапшылық 800 маманды құрайды. Байболат Бектемірұлы, МТРК. Он екі мың адам соттан тыс банкроттыққа ары жазған. Бұл туралы мәлімет айқын.кз сайтында жарияланды. Борышкердің қарызы 5,500,000 теңгеден аспаса, қарызды өтеудің осы түрін таңдауға мүмкіндігі бар. Айта кеткен жөн, азаматтың қарызы соңғы 12 ай бойы төленбеген болуы қажет. Сонымен қатар мүлкі болмауы керек. Соттан тыс банкроттық рәсімін пайдалану үшін несие алған мекемемен келісім шарты болуы тиіс. Тағы бір маңызды жайт, осы рәсімді қолданған жан 5 жыл көлемінде несие ала алмайды. ЕГОВ порталы арқылы немесе халыққа қызмет көрсету орталығына түскен арыздар 15 күн қаралады. Өз арызына теріс жауап алған азамат 3 айдан кейін қайта өтініш бере алады. Қалалық 21-ші орта мектебінде 4-ші сынып оқушылардың қатысуымен ашық сабақ өтті. Сабақ облыстық табиғи ресурста және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының бастауымен ұйымдастырылды. Мақсаты оқушыларды табиғатты қорғауға тіршілік көзін үнемдеуге үйрету. Біз осындай шараларды білім беру мекемелерінде көптеп өткізу қажеттігін түсіндіргіміз келді. Себебі балалар кішкентайынан табиғаттың байлығын сақтауды үйренуі керек. Табиғатты қорғай отырып, өзімізді қорғаймыз. Осылайша мәдениетімізді де арттырамыз.
Сабақты оқу тәжірибесінен өтіп жүрген университеттің 4-ші курс студенттері жүргізді. Студенттерге мектеп ұжымы көмектесіп, сабақты өткізуге атсалысқан. Жалпы экосабақ 2 бөлімнен тұрды. Бірінші бөлімде презентациялық таныстырылым мен мультфильм көрсетілді. Екінші бөлімде оқушылар 2 топқа бөлінді. Экологиялық мәселелер туралы викториналық сұрақтарға таласа-тармаса жауап берді. Біз планетамызды таза ұстауымыз керек. Сонда өміріміз таза, әрі жарқын болады. Мне понравился тем, что... Сабақ маған ұнады. Қалдықтарды қайта өңдеу арқылы көп дүние жасауға болатынын білдік. Если будем хорошо убираться... Қоқыстарды жинайтын болсақ, біз жақсы өмір сүреміз. Денсаулығымыз мықты болады. Ашық сағат соңында белсенді оқушыларға сыйлықтар мен мақтау қағаздары табысталды. Мұндай экосабақ мектеп қабырғасында алғаш рет өтіп жатқан көрінеді. Болашақта жиі ұйымдастыру жоспарымызда бар, дейді мектеп басшылығы. Гүлден Сембаева, Снори Абдулла, Вадим Ударисов, МТРК. Облыстық қуыршақ театрында премьера. Сенбі күні бүлдіршіндердің назарына қоңыз өрмекші және көбелек атты ертегі ұсынылды. Бұл жолы кішкентай көрермендер театр залының орындығына емес, жастықтарға жайғасты. Жаңа форматта өткен спектакль барысында олар емін-еркін жүріп, бір-бірімен әңгімелесті. Режиссердің мақсаты да осы. Григорий Лайко театр табалдырығын алғаш рет аттаған балаларға керемет әсер қалдырғысы келген. Сол себепті туындыны өзгеше форматта ұсынған. Спектакль длится 25-30 минут. Спектакль 20-25 минутқа созылады. Себебі ертегі ұзақ болса, балалар тыйшызданып бір орында отыра алмайды. Бұл туындының соншалықты мән мағынасы жоқ. Басты мақсатымыз балалардың театр жайлы түсінігін қалыптастыру. 2-3 жасар бүлдіршіндердің жанында ата-аналары болғаны дұрыс. Өйткені ертегіні тамашалаған баланың сұрақтары туындауы мүмкін. Қызылжар кезекті ойында жеңіске жетті. Бұл жолы Петропавлдық ұжым футболдан бастау алған ел біріншілігінің екінші турасында Атакенттің Мақтарал командасын тізе бүктірді. Павлодарда өткен матчтағы жалғыз голды 26-шы минутта Максим Чиканчи соқты. Айып алаңына асырылған допты баспен ұрған шабуылшы қарсыластың қос қорғаушысы мен қақпашысыны қапы қалдырды. Әзірге солтүстік қазақстандық команда чемпионаттағы гол жібермеген жалғыз клуб. Екі жеңістен кейін турнирлік кестеде 5-ші сатыда тұр. Ендігі қарсылас Көкшетаулық Оқжетпес. Солтүстіктің дербиі саналатын кездесу наурыздың 15-і күні Астанада өтеді.